Облыс әкімнің кезекті сапары Хромтау ауданында жалғасты. Өңірдегі өндіріс өлкеде толымды істер көп. Мемлекеттік бағдарлама арқылы бірқатар жоба жүзеге асып, халық игілігі үшін пайдалануға берілді. Ақжар ауылында спорттық кешен іске қосылса, Абай елді мекенінде күре жолға шығар көпір құрылысы аяқталды. Ақтөбе мен Хромтаудың ортасындағы Ақжар ауылы ұлы жолдың бойында орналасқан. Тұрғындар күн көтеріле жаңа ғимараттың алдына жиналды. Аймақ басшысы өңірдегі жұмыстар жайын саралап, спорттық кешеннің ашылуымен құттықтады. Тұрақты ел болғасын, болашағы бар ауыл болғасын, газ бар, су бар, жолдың бойында орналасқан күні-түні өздеріңіздің еңбек етіп, өздеріңізді табыс тауып, балашағыңызды асырайтындай күнкөрістері жақсы ауылдар болғасын. Біздер болашағымыз жастар деп осындай спорт пен айналысатын, денсаулығын нығайтатын жағдай болсын деп бюджеттен қаражат бөліп өздеріңізге спорт кешенін салғанымыз сол мақсатпен жасалып жатқан дүние. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында салынған кешеннің бірінші қабатында таэквондо, еркін күрес, қазақ күресі және жаттығу залы жасақталған. Екінші қабатында қосымша ойын залы бар. Ақжарлық жас спортшылар мұнда футбол, волейбол, баскетболдан жаттығу жасайды. Аймақ басшысы жас спортшылардың өнерін тамашалап, спорттық жабдықтар алуға 5 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Мұндағы жасөспірімдер бұған дейін мектептің спорт залында жаттыққан. Бүгінде мұнда 500-ге жуық бала тәлім алып жатыр. Ауылымызда спорт кешені ашылып жатыр. Менің де 5 немерем бар. Соның ішінде балаларымыздың барлығы футбол ойынына, спорттық ойын түрлеріне қатысып жүр. Мен өте қуаныштымын осы болашақ жастардың осылай мемлекет қолдау көрсетіп жатқанына. Ауылдық елді мекендердің балаларынан да бір қабілетті спортшылар шығады деп мен де сенім білдіремін. Мереке арасында қанша жақсы қуаныштымыз. Аудан орталығы жыл сайын қанат жайып, өсіп, өркендеп келеді. Нұрлы жер бағдарламасымен салынып жатқан 5 қабатты тұрғын үйдің құрылысы биыл басталды. Облыс әкімі мердігер мекеме басшылығына құрылыс жұмысын қарқынды жүргізуді тапсырды. Жалпы құны 969 миллион. Жоспар бойынша келесі жылы 21-ші жылы аяқтауға жоспарлап отыр. Мына алып мұнара тұрғындарды сапалы ұялы байланыспен қамтамасыз ету мақсатында тұрғызылған. Құны 10 миллион теңгеден асады. Биіктігі 25 метр болатын құрылғының арқасында 22-ші ықшам ауданының тұрғындары сапалы ұялы байланысқа қол жеткізді. Қазіргі таңда 5 ауылдық округтерге уже қамтиды. Билайн, Кесел операторларымен уже қондырғылар қондырылған. Қазіргі таңда 2 матчты қосымша Хромтау қаласына 1 матчты қондырылды. Осы қондырғылар арқасында 100% сотовый байланыспен қамтылатын боламыз. Аудан орталығынан бой көтерген жаңа балабақша әсем көрінеді. Нысан құрылысы мұндағы үлкен кәсіпорынның бірі мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүргізген. 320 орындық балабақша енді жергілікті тұрғындар үшін қызмет көрсететін болады. Облыс әкімі ғимарат ішін аралап, бүлдіршіндерге жасалған жағдаймен танысты. Мұнда мектепке дейінгі білім алушыларға арналған 14 кабинеттің барлығы дерлік интерактивті тақтамен қамтамасыз етілген. Компьютерлік класс жұмыс жасайды. Айта кетейік, бұл мемлекеттік жекеменшік серіктестік бағытындағы жоғары дәрежедегі облыстағы сапалы жалғыз балабақша болып отыр. Біз енді 22-ші кварталда тұрып жатырмыз. Шүкір жағдайымыз жақсы. Жарығымыз бар, светіміз, газымыз бар, суымыз бар. Осы алдында енді связь нашарлау болып еді. Қазір енді міне вышкада орнатты. Соның арқасында біздің балаларымыз онлайн білімді алып жатыр. Аудан орталығындағы орталық саябақшы көңілді. Жексенбілік демалыста ол қызын еріткен қала тұрғындары алаңсыз демалып жүр. Айта кетейік, саябаққа қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілген. 16 гектар аумақталып жатқан бұл жерге 140 бағана жарық шамдар, 14 бейне бақылау камерасы, 40-тан аса орындық орнатылды. Немеремізге қыдырып жүрдік қой, енді сізді өзімізді лечина беріп амандасайық деп деген сияқты. Алла разы болсын. Біраз жұмыстар істеліп жатыр. Көп-көп рахмет, қаланы жылдан жылға көркейіп жатыр. Керемет, жақсы ырзамыз біз. Жұмыс бар. Мына қалған жағы мына әлеуметтік мәселелерді шешу, қаланы абаттандыру ол енді біздің жауапкершілігіміз. Соған енді мына берген тапсырмаңызды қалай орындалып жатыр деп келіп едім ғой. Шүкір. Анау мынау індетке қарамастан, пандемияға қарамастан біраз жұмыс атқарылған екен биылдың өзінде де. Көшелерімді біраз асфальт салды, тротуар салды. Енді қазір беріп отқан тапсырма әр ауылда да осындай балалардың алаңдары болсын. Әр ауылда да бәрі жетілді сол жағдайлардың.
шүкір жаңа бала бақша тапсырып жатыр, мектептер жақсы. Жылы бәрі осы сіздер үшін жасап жатқан нәрсе ғой. Өздеріңізді айтып игіліктеріңді пайдаланыңдар. Саябақта мұнан басқа жастарға арналған скейт және воркаут алаңы, 25 шақырымдық жүгіру жолы бар. Ішіне су құбыры тартылып, жиек тастармен көмкерілген. Жаяу жүргіншілерге арналған жол су бұрқақ салынып, сахна қайта жаңғыртудан өткен. Мұз үстінде хоккей ойнап, сырғанақ теуіп жүрген жастар қарасы көп. Балалар шаршауды ұмытқандай. Парк ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Біз бірақ осы жерге қатты өз үлесімізді қостық. Біз күнде кешке әбеттен кейін түстен кейін осы жаққа ойнауға келеміз. Жақында ғана бізге сырғанақ салып берді. Бізге өте ұнады. Өңір басшысы Дөң орта мектебінде тұрғындармен кездесіп, бейне көрсетілім арқылы ауданның даму жоспарымен танысты. Храмтауда 2020 жылы жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасымен 2 миллиард 19 миллион теңге бөлініп, 19 жоба іске асуда. Яғни 42 көшеге асфальт жамылғылары төселіп, Храмтау қаласында 12 көше жаңарған, ал Дөң ауылдық округінде барлық 14 көшенің жетеуі жөндеуден өткен. 7 көше асфальт алды. Кешкі себеттер жаңадан орналастырылды. Басқа не айтам, басқа жағдайым жақсы. Мына ауылдағы арнайы тапсырыс бойынша мына жерде қорым бар, оның да жаңағы көп жұмысы бітті, жақында бітеді. Пәтуалы сөз айтқан ауыл ақсақалдары өңірдегі жұмыстар жайында көңілдері толатынын жеткізді. Аймақ басшысы кездесуде мемлекеттік бағдарлама аясындағы жобалар тұрғындар игілігі үшін қызмет көрсете береді деді. Мектеп те салынып жатыр, балабақша да салынып жатыр, көшеге жарық та тартылып жатыр, асфальт та төселіп жатыр. Ол қай уақытта, қай заманда болды. Мына балаларымыз құрғақ жолмен мектепке жүгіріп келетін жағдай болса, біз келіншектеріміз әдемі бір туфли киіп, жаңағы балаларды қыдыртатын жағдай болса, вот сонда сана сезім өзгеріледі. Сондай бір өркениетті жағдайда өскен балаларымызды болашағы да жарқын болады. Соны біз ұмытпауымыз керек, соны біз айтуымыз керек, тікелей айту керек. Ол аспаннан салбырап түскен дүние емес, осы еңбекпен келген нәрсе. Мынау Абай ауылына кіре берісіндегі жаңа көпір. Ұзындығы 68 метр болатын нысанның құрылысы мамыр айында басталған. 182,1 миллион теңгеге салынған жоба құрылысы қарашада аяқталды. Көктемде қыста керемет қиындық көретін еді, осы жерге көтере алмай. Анау төбенің басына қойып кетіп көліктерін жаяу баратын еді үйлеріне. Енді мынандай жағдай білмеймін мен. Кеңес үкіметінің уақытында бір жылда екі көшеге асфальттап, мынандай мост салып берген уақыт менімше болған жоқ. Абай ауылында мал бордақылаумен айналысатын шаруа қожалығының жұмысы қызу. Бүгінгі күні мұнда 4000-ға жуық ірі қара, 2500 ұсақ мүйізді мал, 1000-нан аса жылқы бар. Сонымен бірге 3000 басқа арналған бордақылау алаңы жұмыс жасайды. Былтыр Иранға жібердік шетелден, экспортқа кеткен. Биыл жан жақтан алып отыр, мына оңтүстік жақ алып отыр. Осы Ақтөбе болсын, қамтамасыз етеміз етпен. Соятын пунктіміз бар, осы жерден сойып жібереміз. Тірілей болса тірілей жібереміз. Біздегі бағытымыз осы жерден семіртіп, малды семіртіп, экспортқа жіберу. Экспортқа жібереміз, өзіміздің жан жаққа өнімімізді сатып. Қорыта айтсақ, тәуелсіздік күніне орай пайдалануға берілген нысандар жергілікті тұрғындар үшін үлкен сый болғаны анық. Елдос Есенболұлы, Дархан Мектепбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.